Облыс әкімінің төрағалығымен жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 3 жылдығының 2019 жылғы қорытындысы бойынша кеңейтілген мәжіліс өтті. Түйткілді тұстар баршылық, кәсіп нысандарының саны артқанымен түсетін салық көбеюдің орнына қайта төмендеген. Барлық аудан әкімдері, оның ішінде ауыл әкімдері де бүгін селекторлық мәжілісте кәсіпкерлікті дамыту бойынша есеп берді. Ізденіс ілгерілеу бар болғанмен өңдеу мен өндірісте өркендеу жағы кемшін түсіп тұр. Бұл барлық ауданға тән тенденция деуге болады. Барлығын тізбесекте, мәселен, халықаралық интеграция мекені саналатын Қармақшыда мүмкіндік барда қарекет кемшін. Жалпы бізде саны азайған, қырғалға жалпы кәсіпкердің тіркелуі. Бірақ біз сапасына мән беріп, 386 бірлікке жұмыс жасап тұрған кәсіпкерлердің саны болғайды. Қалай жұмыссыздық мәселесін шешеміз біз? Сізге толық ондай мүмкіндік бар. Тем более Байқоңыр қаласы сізге орналасқан. Туризм дамытуға болады. Екі елдің президенті, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасымыз, президентімізге бізге тапсырма беріп отыр. 2021 жылдан бастап сол жерде свободный экономический зона, еркін экономикалық аймақ ашуға. Төретамдағы жұртшылық кәсіп жасағысы келеді, бірақ жер жоқ. Арендадан ол әлі шыққан жоқ. Ал Байқоңырдағы қазақстандық кәсіпкерлердің мәселесі тіпті өз алдына бөлек әңгіме. Ол жердегі кәсіпкерлер біріншіден Ресей мемлекетінде тіркеліп кәсіпкерлік жасап жатыр. Екіншіден олар сол Ресей Федерациясының юрисдикциясының заңдарымен жұмыс істеп жатыр. Қазақстан Республикасы қазір кәсіпкерлері мысалға 3 жылға салықтан босатылған. Ол жердегі ол заңдылықты пайдалана алмайды, өйткені Ресейдің заңымен жұмыс істеп жатыр. Ал Ресейде ондай босатылған ешқандай не жоқ, көмек жоқ. Екінші, қазір олар пенсия жаңағы социальный төлемдерін Ресейге төлегеннен кейін олардың пенсиясында мысалға жинақтау қоры жоқ Ресейде. Яғни қазір Байқоңырдағы кез келген кәсіпкердің жинақтау зейнетақы қорында қаржы жоқ. Бұл проблема екі елдің үкіметаралық отырысында түбегейлі шешімін табуы тиіс түйткіл дүние. Және бір мәселе, аудандарда жеңілдетілген несие миллиардтап алынды. Алайда парадокс, жиналған салық тым аз. Кіріс бар да шығыс жоқ демекші. 5 миллиардқа жуық қаржы алдық. Бірақ салық түсімдеріміз небәрі 4-4 миллион. Бүгінгі күні 2 миллион теңге оборот бар, кәсіпкерлер санын ұлғайтамыз деп екі жыл көлемінде айтып жатырмыз. Бірақ енді осы ең құрамында төменгі 2 миллион теңге айналым бар кәсіпкерлердің санын шығару үлкен жұмысқа айналды. Салық төлеу мәдениетінің төмендігін де жасыра алмаймыз. Өзігінен салық төлеу мәдениеті жоқ. Былай шығарған кезде 2 миллион деген күніге 6-ақ миллион, 6-ақ мың теңге алты мың теңге алады кезекке істеп жатыр. Ал бірақ салықта ондай емес, декларацияда ол деген он есе төмен. Осыны қалай жолға қоямыз? Түсіндірме жұмысын айтуымыз керек. Несиені алғаннан кейін несиені қайтара алатындай қоғамға пайдасы тиетін сондай адамдарға беру керек болады. Сұлтанышқан толық қосылады. Толық қосылады. Бұл енді тек біздің облыста ғана болып жатқан жағдай емес, басқа облыстарда да болып жатқан жағдай. Кәсіпкерлермен дұрыс жасауымыз керек. Барлық біздің кәсіпкерлеріміз ондай емес, өкінішке орай оның ішінде жалтаратын кәсіпкерлеріміз көп. Жарты жылдық қорытындысымен кәсіпкерліктің дамуы бойынша жұмыстың есебі және тыңдалатын болады. Ол уақытқа дейін ілгерілеу болады деп аудан әкімдері топшылап отыр. Өйткені кей аудандар бірқатар жобалар бойынша көршілес Қытай елімен іскерлік орнатқан екен. Ол жақтағы дерт бәсеңдесе шекара ашылып, бизнестің қанат жаюына мүмкіндік ашылады деген сенім бар. Айнұр Тұңғышбаева, Сырым Өтегенов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.